Жалғастырамыз. Қазақстан полициясы синтетикалық ескірткіш сатылымын тоқтатуға қауқарсыз. Себебі қазір ескірткіш заттары кез келген онлайн платформа арқылы емін-еркін саудаланып жатыр. Ал жеткізіп берушілер кәдімгі мектеп оқушылары мен жұмыссыз жасөспірімдер болып отыр. Яғни түрлі сайттарға кіріп, жұмыссыз деген жастар ақыры курьер болуға келіседі. Тіпті кейбірі нақты нені жеткізетінін білмейді дейді құзырлы орган өкілдері. Әрі мұндай ресурстарды бұғаттағаннан нәтиже жоқ деп ақталып отыр. Біздің кейіпкер Алматы қаласының тұрғыны. Ол есімін атамауды және түрін жасыруды өтінді. Сол үшін шартты түрде әмір деп алдық. Әмір бұрынғы жұмысындағы жалақысы аз болғандықтан табысы көптеу кәсіп іздей бастағанын айтады. Ол үшін онлайн платформалардың көмегіне жүгініпті. Сөйтіп азғантайғана уақыт ішінде бірнеше ұсыныс түскен. Соның бірі курьер қызметі. Яғни бос жұмыс орны бар деген жарнамалардың бірі гиперсілтемемен дәл осы есірткі сатумен айналысатын Telegram арнаға жолдаған. Сөйлесе келе желінің арғы жағындағы азамат нақты немен айналысатынын, қанша қаржы төлен етінін тәптіштеп түсіндіріп берді. Бұл негізі заңды ма деп едім, содан кейін барып түсіндірді, что бұяқта жаңағы синтетикалық наркотиктар тасу керек екенін. Қорқпай қой, біз СНГ-дағы ең жақсы, ең безопасный неміз деп бәрін түсіндірді. 10 заказ істесең, 4000 теңгеден 40000 шығады. Аптасына 1000 долларлай табасың деп маған барлығын түсіндіріп берді. Табысына қызықсам да келіспедім дейді Әмір, бірақ есірткі сатуды кәсіпке айналдырғандардың жұмыс жүйесін білуге мүмкіндік алыпты. Айтуынша шарт бойынша курьер ұсақталып қапталған есірткі өнімдерін қаланың әртүрлі жерлеріне жеткізіп, жасырып қоюға тиіс. Ал айлық электронды амиянға түсіп тұрады. Алматы қалалық полиция департаментінің өкілі Салтанат Әзірбек көлеңкелі кәсіптің көркін қыздырғандар Қазақстанда емес шетелде болуы әбде мүмкін деді. Сол үшін жұмыс беруші қызметкерлермен бетпе-бет кездесіп әңгімелеспейді. Тіпті телефон арқылы тілдесудің де қажеті жоқ. Сындай ресурс, сайт, топтарға тосқауыл қойла, техникалық жағдай бар бұндай әрекетке баруға. Бірақ айтып отырмын ғой, бір бұғатталған сайттың орны тағы екеу үшеу пайда болады. Енді бұл интернет желісінің мүмкіндігі шектеусіз. Ресми дерекке сәйкес жыл басынан бері 200-ден астам жас жалған жұмыс берушілердің арбауына түсіп есірткі саудалаған, сондай-ақ 585 заңсыз сайт бұғатталыпты. Жаза да ауырлатылған, яғни енді біліп-білмей нашатасыған адам бас бостандығынан айырылады. Бірақ бұл да синтетикалық есірткіштің таралуына тосқауыл бола алмай тұр. Ал амалы таусылған ішкі істер министрі Марат Ахметжанов нашаға әуес оқушыларды анықтау үшін скринингтен өткізуді ұсынып отыр. Нұрболат Жанабекұлы, Аружан Ербатыр, Сергей Шуйскин, Информбюро, Алматы.